Қазақстан Республикасының парламент сенатының депутаттығына өзін өзі ұсыну тәртібімен 5 адам өз кандидатурасын ұсынды. Олардың екеуі ер, қалғаны әйел адам. Үміткерлердің ең кішісі 37-те болса, ең үлкені 60 жаста. Әзірге бір кандидат тіркелді. Үміткерлерді тіркеу науқаны 24 желтоқсанға дейін жалғасады. Облыстан парламент сенатына бір депутат сайланбақ. Біздің облыстан бір депутат сайланады. 29 қараша мен 14 желтоқсан аралығында парламент сенатының депутаттығына кандидаттар ұсыну өтті. Солтүстік Қазақстан облысынан 5 адам өз кандидатурасын ұсынды. Барлығы өзін өзі ұсыну тәртібімен. Мамандығы бойынша 2 кандидат оқытушы, 2-і экономист, 1-і әлеуметтік жұмыс. Үміткерлердің 1-і коммерциялық құрылым өкілі, 1-і мәслихат хатшысы, 3-і мемлекеттік мекеме қызметкерлері.